кішкендеріне шақырамыз. Келе қойыңыз. Оқушылар жер бетінде халықтар әртүрлі амандасады екен. Сол амандасуды барлығымыз орындап көрейік. Бірінші қазақтар қол алысады екен. Қазақтар қол алысады. Келесі. Италияда құшақтасады. Бразилияда бір-бірінің иығын қағады. Зимбабведе шынтақпен амандасады. Және Кореяда иіліп амандасады. Біріншілік бойынша келе қойсаңыздар, сүймедағының сұрағын таңдап жауабын бере қояйық. Қане? Біз қарапайым сұрақты таңдауымыз кетті. Малды пайдаға жарату мәтінінің авторы кім? Оның авторы Ыбырай Алтынсарин. Өте жақсы. Қане, үш шапалақ. Екінші топтан кім шығады? Келе қойыңдар. Біз анықтаушы сұрақтарды тыңдағымыз келеді. Ыбырай Алтынсарин кім болған? Ыбырай Алтынсарин жазушы, аудармашы, ұстаз болған. Жақсы. Қане, іңкәрді бағалап жіберейік. Оқушылар, ұлы ақын жазушы, аудармашымыз Шәкәрім Құдайбердіұлы атамыздың биыл 163 жылға толып отыр екен. Міне тақырыбымызда осыған сәйкес Шәкәрім Құдайбердіұлының адамдық борышын деген тақырыпты танысатын боламыз. Ендеше экранға назар аударайық. Оқушылар, енді біз Шәкәрім Құдайбердіұлының өмір баянымен таныс болғаннан кейін, енді бүгінгі өтетін тақырыбымыз адамдық борышы өлеңін ең бірінші аудиомен тыңдайық. Жарай ма? Адамдық борышым халқыңа еңбек қыл, ақ жолдан айнымай, арсақта оны біл. Талаптан да біліммен үйрен, білімсіз, өнерсіз болады ақыл қыл. Мақтанға салынба мансаптың дағы үшін. Әрсіңе берекпе басыңның дағы үшін. Өміріңді сарт қыл өлгеніңше, жұбата, жол көрсет, келешек қам үшін. Қайтадан қайрылып қалуға келмейсің. Барыңды, нәріңді тірлікте біргейсің. Ғибрат алар артына із қалдырсаң, шын бақыт осының мәнге білмейсің. Иә, Шәкәрім атамыз айтпақшы, адамның борыш, адамның өзіне ғана емес, өзгелерге көрсете алатын қызметі. Оқушылар енді адамдық борышының өлеңін барлығымыз хормен оқып көрейік. Қане бастайық. Адамдық борышын халқыңа еңбек қыл, ақ жолдан айнымай, арсақта оны біл. Талаптан да біліммен үйрен, білімсіз, өнерсіз болады ақыл қыл. Жарайсыз. Енді оқушылар әр топтан бір оқушыдан оқи кетейік өлеңді. Кім оқиды? Аяр оқи ғой. Адамдық борышын халқына еңбек қыл, ақ жолдан айнымай, арсақта оны біл. Талаптан да біліммен үйрен, білімсіз, өнерсіз болады ақыл қыл. Жарайсың, аяр оқып тұра ғой. Оқушылар, келесі тапсырма топтық жұмыс жасайтын боламыз. Әрқайсыларыңыз ақпарат таратамын оқытамызға. Бірінші топ сіздер өлеңнен бүгінгі адамдық борышын өлеңнен тірек сөздерді тауып жазасыздар. Сіздер адамның жақсы және жаман қасиеттерін жазасыздар. Өлеңге сүйене отырып адамның бойындағы сіздер тірек сөздерді пайдаланып мақал-мәтелдерді тауып жазасыздар. Және сіздерге біздің борышымыз, яғни сөйлемді ары қарай аяқтайтын боламыз. Іске сәт берілетін 2 минут. Жақсы. Айдинаға шапалақ. Адамның жақсы қасиеттері: жақсылық қылу, көмек беру, шәкірт қалдыру, яғни шәкірт алу, автобуста орын беру, ақыл үйрету, сабақты жақсы оқу, мұғалімді сыйлау және үлкендерді де сыйлау керек. Кішіге ізет, үлкенге құрмет.
адамның жалған қасиеттері. Автобуста үлкен адам оған орын. Борышымыз борыш дегенге көмектесу. Ал ата-анамыздың борышымыз өтеу, отбасымыз бен отанымызды қорғау, ата-анамыздың борышын өтеу, ата-анамызды асырау. Ал ендеше оқушылар келесі барабан әдісі арқылы мына мақалдардың жалғасын тауып көрейік. Әлсіз адам сүріншек, ақылсыз адам іңкәр еріншек. Жақсы, жарайсың. Келесі әрмен қарата кеттік. Ашу дұшпан ақыл дос, ақылыңа аружан ақыл қос. Жақсы, жарайсың. Келесі әдіс бойынша бала бұл кубизм әдісі. Мен әрбір топқа барып оқушыға беремін. Бір оқушы таңдап бұл кубикті лақтырамыз. Яғни кубиктің қырларында жаттырылған сөзді кестерімен сөйлемдерді біз мағынасын ашуымыз керек. Жақсы ма? Кеттік. Мына топтан кім лақтырады? Санжар лақтырамыз. Қандай сөз шықты сенде? Халыққа еңбек ету. Ал қалай түсінесің сен халыққа еңбек ету дегенді? Халыққа еңбек ету ол дұрыс шешім деп ойлаймын. Өйткені ол әдепсіздікке жақпайды. Халыққа еңбек ету, өз еліңе не істеу? Қызмет істеу. Қызмет жасау. Жақсы, жарайсың. Келесі. Білім, өнер, үйрену. Білім, өнер, үйрену дегеніміз ол білімді болу, өнерлі болу. Бүгінгі сабағымызға кері байланыс берсеңіздер, яғни сабақ туралы ойларыңызды сіздерге ұялы телефон хабарлама ретінде жазсаңыздар. Яғни сабақтың қай тұстары сіздерге ұнады, немесе толғандырған сұрақтарыңыз болатын болса, сіздердің орындықтарыңызға, парталарыңызға парақ қағаз беруге болатын. Сол өз ойларыңызды, сабақта бүгін алған әсерлеріңізді жазып, келіп ұялы телефоныңызға жаттыруларыңызға болады. Қане? Жаза қояйық. Бүгін сабақтан алған әсерлеріңіз. Ал енді белгілі телефонға келіп, алған әсерлеріңізді, болған сұрақтарыңыз болса, кері байланыстарыңыз кесіп жаттыруларыңызға болады. Қане? Ал балалар, үйге тапсырма беріп жіберейін. Сабақтың барлығын қорытындылап болсақ, осы Шәкәрім Құдайбердіұлы атамыздың адамдық борышы өлеңін жаттап келеміз. Және осы Шәкәрім Құдайбердіұлы туралы тағы да тың мәліметтерді іздеп жинақтап келеміз. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.